Армыстар құрметті көрермен эфирде сауда алаңы бағдарламасы студияда мен, мен диас оразов каз индексі бүгін бір шама төмендеді индекс қоржындағы төрті акцияның бағасы жоғарылады оларға халық банк қазатомөнеркәсіп қазақтелеком банк центр кредит акциялары жатады бүгінгі күннің басты аутсайдері болған ксдың бір акциясы бір ға жуық 2310 теңгені құрады өсу үшін қазақстан халық жинақ банкінің қарапайым акциялары бастады компания акциясының бір данасы 0,8 бүтін қымбаттап 141 теңгеге теңесті бұл көрсеткіш 2012 жылдың соңында өткізілген сплиттен кейін максималды мәнге компания акцияларының өсуіне қазақстандық халық банктің еншілес құрылымы Қалық Банк джорджия активтерінің 7 пайызға өсуі туралы жаңалық жағында әсер өмкін мүмкін қаржы нарығына келетін болсақ теңгеге деген сұраныстың артуына байланысты мемлекеттік құнды мен салған бір күндік репо операциясының табыстылығы жеті пайыздық пунктке артып жылдық ставкасы 8.8 бүтін оннан пайызды құрады дегенмен де жақындық нарықтардағы уақытша оптимизм ақш долларымен қамтамасыз етілген теңгенің қарыз алу мөлшерлемесінде теңгенің нығаюына және құлдырауына көмектесті бір күндік доллар соыптары 38 пайыздық пайызтық пунктке төмендеп жылдық ставкасы 7.6 пайызға тең болды ақш долларының ресми бағамы 93 тенға жоғарылып, жоғарылап үш жүз жетпіс жеті теңге нарықта қайта оптимисті көңілге күй кеше қор нарығының көптеген индекстері жасылысықта саудаланды нарыққа жақсы серпін берген жаңалық арадағы байланысты жақсарту мақсатында қытайдың америка тауарларына қойған баш салығын екі арзанда арзандатуы болды Тұрсылтан уақыты бойынша сағат төрттер шамасында мұнай фьючерстерінің бағасы елу доллар деңгейіне оралды Сауда қортынсы бойынша бер жалы орташы бағам 377 тенге 50 өтейін. Сауда өлімі 124 миллион долларға тенгесті. Өткен апты сауда өліме салыстырғанда елі пайызға төмен. Ресей валютасының бағамы өзгерген жоқ 6 тенгеге тұрақтап қалды. Ал евроның бер жалы бағамы саудан шесінде 3 тенге 27 тенге төмен деп, 414 тенге 75 тенге құрады. Үйәнінің бер жалы бағамы 54 тенге 30 тенге тенге болды. сіздермен эфирде болған сауда бадарламасы бағдарламасы келесі сау болыңыздар